Республика күні мерекесінде Түркістан қаласында жалпы білім беретін 600 орындық мектеп пайдалануға берілді. Нөмір 35-ші мектептің ашылу салтанатына Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды қатысып, ұстаздарды, оқушылар мен ата-аналарды құттықтады. Бұған дейін Баянауыл елді мекенінде мектеп болмағандықтан осы аумақтағы оқушылар нөмірі 17-ші, 21-ші, 27-ші мектептерге қатынап оқыған болатын. Енді ол мәселе шешімін тапты. Облыс орталығындағы білім ұясының құрылысы 2023 жылы басталып, биыл аяқталды. Жаңа мектепке аталған білім ұяларынан ұстаздар мен оқушылар ауысуы мүмкін. Сонымен қатар ата-аналар көрші ауылдардағы балаларын да осы мектепке оқытуға ниетті. Мөлтек ауданының басым бөлігі көп балалы отбасылар. Оқушыларға есігі айқара ашылған жаңа нөмірі 35-ші жалпы орта мектебі оқу кабинеттері мен құралдармен қамтылған, білім алуға толық жағдай жасалған. Түркістан қаласында 4 нысанның құрылысы жүргізілді. Осыған дейін жайлы мектеп жобасы аясында салынған бір мектептің құрылысы аяқталып пайдалануға берілді. Осы жоба аясында салынып жатқан тағы екеуінің құрылысы аяқталуға жақын. Көп деген жұмыстар жасалып жатыр. Әсіресе бізде мынау Маласаннан ең көп өмір болғаннан кейін бізде мектеп салу ешқашан біздің күнделікті біздің сұрауымыздан түскен емес. Қазіргітан өзінде де бізде 50 мектептің құрылысын жүргізіп, біразын тапсырдық. Оның ішінде 29 жайлы мектебіміз бар. Одан бөлек 21 өзіміз осындай жергілікті бюджеттен және де басқа осындай қаржы көздерін тауып, осындай мектептерді аяқтап отырмыз. Түркістан облысында жалпы орта білім беру мектептерінің саны 1055 болса, ондағы оқушылар саны 519 мыңнан асты. 2 жыл көлемінде облыста 50 мектеп салынады деп жоспарланып отыр. Күнту Арынбек, Диана Әбіләзиз, жаңалықтар.